Құрметті қазақ елі, мынау тергеу абақтысына келіп тұрмыз. Еркін Қазиев ағамыздың қорғаушысы Шынқуат аға кіріп шықты. Қазір өзінен білейік, мән жағдайды. Аға, өзіңіз айтып жіберсеңіз. Енді еркінге кіріп шықтым. Тергеу бүгін тергеу амалы болды, жауап алды. Оған тергеуші Алматы облыстық полиция басқармасының тергеушісі Нариман деген жігіт жауап алды. Еркін өзі кінәсін ешқандай мойындамайды. Бірақ та жаңағы алдында таққан айыбы, жаңағы 380-ші баптың 3-ші жасымен қозғалған ғой, ол 7 жылдан басталатын. Бірақ қазір бүгін енді сол айыпты 1-ші жасқа сүрді. Бұл 1-ші жас деген ол жаңағы штрафпен немен бас бостандығын шектеу сондай жаза. Жеңіл, өте жеңіл айып, орта дәрежедегі. Бұл айыппен оның қамауға хақылары жоқ. Енді пока басқа айып, бүгін енді бұл басқа айып таққан жоқ, бірақ та тергеушінің айтуы бойынша кейін жаңағы 405-ші бапты тағамыз деп отыр. 405-ші бап деген ол жаңағы заңмен тыйым салынған ДВК деген ұйым бар ғой, соған жұмыс жұмысына қатысты деген. Ол алтыншы да сол баппен бірінші тармағымен шартты жазалды ғой, бас бостандығын шектеу жазасы. Сондықтан бір қылмысты қайта-қайта оған мойнына тағу дұрыс емес, бір рет ол үшін сотталды. Сондықтан менің ойымша бұлардың барлығы тек саяси мәні бар айыптар деп есептеймін. Сондықтан енді Еркін Қазиевтің ешқандай қылмысы жоқ. Оны енді жаңағы Қаскелен қаласында 4-ші қаңтар күні өзін торға салып, арнайы торға салып, символический жаңағы полиция қызметкерлеріне символический су қосылған краска бояу шашқаны ол ешқандай қылмыс емес, ол демократиялық елдерде елдің бәрінің жасайтын нәрсесі. Сондықтан менің ойымша осы эфирді көп отқан жалпы мен кейін бұл жөнінде де жан-жақтағы арыздар ұсыныстар келтіреді. Менің ойымша бұны бұдан әрі түрмеде ұстауға ешқандай негіз жоқ. Заң бойынша да былай босатуды талап етеміз. Босату керек, ол саяси бостандық үшін, саяси өзінің көзқарасы үшін ешкімді былай түрмеге салуға ешкімнің хақы жоқ. Ал ана бет аузына бояу тиген полиция қызметкерлеріне айтатыным, енді өзімнің баламдай адамдар ғой, енді болашақта енді олардың барлығы ешқайда көшіп кетпейді, осы жақта қалады. Олар енді кейін өздері ұялмас үшін бәрі өздеріне ана жәбірленуші деген бас тарту керек. Бұл жерде қандай жәбірленуші бар? Бет аузына краска тиген адам бар. Тем более жеңіл дене жарақаты дейді ол енді. Ешқандай жеңіл дене жарақат деп тағайындағанымен оны да ол қорытындыны сараптаманың біз заңсыз екенін дәлелдейміз. Бетіне краска шашылғанға, ну енді шашылды, өйткені ол сол Еркіннің қасында болған азаматтың қолын артынан қайырып ол анау шыңғырып атқанда енді Еркін басқа қандай нәрсе жасау керек? Теппейді ғой енді, или таспен ұрмайды. Сол қолындағы ойыншық, баланың ойыншық несімен жаңағы краска, су қосқан краска шашқан, оған не болады? Сол үшін жаңағы өзін жәбірленуші деп тану олар үшін ұят нәрсе ғой мысалға. Сондай нәрсе енді. Жақсы, аға, рахмет. Осы қаңтар қырғынындағы не деген азаматтарды қорғап келесіз. Бұл ісіңізде де сәттілікпен Еркін ағамызға бостандыққа үлес қосасыз деп сенеміз. Үлкен рахмет. Сенің машиналарың бар ма?